Қармақшы ауданында жас жыршы термешілердің байқауы болды. Жасынан назым сөзге шебередің тақырыбымен өткен шара атақты шайыр сөз зергері Тұрмағамбет Ізтілеуовтің 135 жылдығына арналды. Тұрмағамбет Ізтілеуов қазақ өркениетінің классик ақыны. Қазақ ауыз әдебиетінің інжу маржандарын жас күннен жүрегіне құйып өскен тұлғаның рухани азықтануына шығыстық ілім білім мол мүмкіндік бергені жөнінде аз айтылып жүрген жоқ. Тұрмағамбет ақын сыр сүлейлерінің жыр күмбезін көкке көтеріп, басына неше нәубет келсе де хақ жолынан адаспай кемел сөзін халқына арнаған жан. Халықтың рухани оянып, тілінің жойылып кетпеуіне, ділінің берік болуына, мұсылмандықтың тазалығы үшін қызмет еткен. Сөз гауһарының кенін ашып, қазына байлықтың кілтін кейінгіге қалдырудың қамында болған. Дүниеден өмірім бітіп, өтсем де өзім, аралап жердің жүзін жүрер сөзім деп ақынның өз айтқандай, мазмұнында, тағылымында да шара бабадан қалған асыл мұра ұлық өнер дәріптелді. Аудандық жыршы термешілер байқауында Тасберген, Жиенбай, Көшене, Рүстембек жырау үйірмелерінде тәлім алып жүрген жасөспірімдер қатысты. Байқау қорытындысында Қармақшы аудандық әуез мектебінің оқушысы Меруерт Ұзақбаева бас жүлдеге лайық деп табылды. Қатысушыларға алғыс хаттар мен сыйлықтар табысталды.